ары қарай жүреміз. Бесінші есеп. Аркотинусқа байланысты теңдеу берілген. Алмастыру тәсілімен шығамыз. Бұл теңдеудің шешімі, квадрат теңдеудің шешімі y1 тең 2, y2 тең минус 1 болатындығы көрінеді. Вер теоремасын салсаңыздар да болады, немесе дискриминант тауып есептейміз. Y-терді орнына апарып қоятын болсақ, бізде мында 2 теңдеу шығады. Негізінде арккосинус x ол 0 мен пидің арасында жатқан бір бұрыш. Аркосинус x дегеніз. 2 бізде 0 мен пидің арасында жатады. Теңдіктің екі жағын косинус қалатын болсақ, x тең косинус 2-ге тең болады. Минус 1 мынау аралықта жатпайды. Яғни мынау теңдеудің шешімі жоқ. Жауабы теңдеудің шешімі косинус 2-ге тең.